Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Міне, Тоқберген ағамыз Наман есен шығуына бір құрбандық, сіздің арқаңызда жиналған құрбандық қабыл болсын. Құрметті қауым, ағайын, бүгін міне бүкіл ата жолдықтар атынан ірі қара мал алынып шалынайын деп атыр. Құрбан малымыз тілеген дұға тілектеріміз қабыл болып, Тоқберген Кескірұлы, дін аман есен, біздің ортамызға отбасына оралу нәсіп етсін. Аллаху акбар. Ауз биллахи минаш-шайтанир-раджим, бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхамдулиллахи раббил аламин, ар-рахманир-рахим, малики йаумиддин, ияка на'буду ва ияка настағин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الناس ملك الناس الله والناس من شر الوسواس الخناس الذي يسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم Ел жеріміздің амандығын бір ауру үндеп мәлекеттің беті қайтпай Алла тағала осы қасиетті жолымыз көтеріп, ата бабамыз рухы көтеріп, халқымыз тазарып, иман жолына келген Алла тағала нәсіп етіп өзінің жарлығы болады. Пайғамбары Мұхаммед алейхиссалам құрметіне кеңшілік етіп Алла тағала ақ дұға тілегімізді қабыл айта қайсын. Раббана хатина фитна хасана ва фил ахирати хасана ва зиннал арби рахматика я рахмар рахим. Е Алла тағала осы біздің ағамыз Кескірұлы Тоқберген ағамызға бойына күш қуатырып, қажы қайрат беріп, осы жолды нықтап біздерге бекітіп, алтыға қойған мақсатын жетін Алла нәсіп етіп, өзінің кеңшілік еткесін. Рәббана хатина фитна хасана ва фил ахирати хасана ва зиннал арби рахматика алхамдулиллахи раббил алямин. Аллаху акбар. Бұл құрбан малдың етін кем кетіктерге таратып жібереміз. Кімге беретініміз белгілі, бүгін ертең таратылады халыққа. Қабыл болсын. Амин. Нұрғиса, енді ағаға іс қозғалып жатыр. Осы жөнінде бір-екі сөз айтып кетсең, өзінің пікіріңді білдіріп кетсең. Кезінде Абылай хан бабамыз бәріңіз білесіздер. Абылай хан бабамыздың да пенде бағасының қателемшіліктері болған. Сол замандарда Нияз би атамыз, сол сияқты Бұқар жырау аталарымыз ол кісіге ақыл салып отырған. Бірақ Абылай хан атамыз соны түсініп, ол кісілерге алғысын айтып, тіпті Нияз би атаны марапаттаған, қасында оң қолында оң жағын ұстаған. Біздің бабаларымыз сондай даналы болған ғой. Даналығы, сондай ақылы, терелігі, соны керемет білімділігі, ақылдылығы. Енді қазіргі жағдайда біздің Тоқберген Байтас ағамыздың сондай ақсақалдылығы мен елге, мынау жоғарғы лауазымды кісілерге, шенеуніктерге айтқан ақыл сөздерін дұрыс түсінсе, мынау мешіттегі жаңа имамдар, сол сияқты жаңа мешіт қызметкерлерінің жаңа молдалар ақыл салып, иә, осы ұстап жатқан жолдарын дұрыс тапсырсаңдар, ата дәстүрін қоссаңдар, ішінде осы әрбір кезде осындай қағидалар дұрыс ұстап, халықтың мынау мәртебесін көтеру, қазақтың рухын көтеру бұл жерде. Сол мәселені айтқан ағамыз. Бірақ енді қазір соны дұрыс түсінбей жатыр ма үкімет басылар? Бұл кісіні енді осыны қамауға алған бұл... Яғни сын көтере алмаған ғой, билік те сын көтере алмаған. Сын көтермей әбестік, бұл өте үлкен әбестік. Соны түсініп дұрыстап бұл кісіні қайта қолды көрсетіп ағамыз ақсақалға. Сондай ақсақалдар көбейіп ел жұртта осындай жастарды тәрбиелейтін халықтың арасында сондай үлкен кісілер керек. Сын айтатын ақсақалдар керек. Иә, ақсақалдар керек. Сол сияқты бұл Тоқберген ағамызда үлкен жаңа ақсақалдың бірі. Жасына жаңа сақалын жасасай адамның өзі бойында осындай қадір қасиеті бар, ерекше, сондай ерекше жан бұл кісі. Осындай ақсақалдарды көбейтсем деп бұл кісі жаңа шақырып, үлкен ақсақалдарға келіңіздер, сіздер мына жастарға үлгі көрсететін сіздер деп
қазір үлкен жаңға әжеге болатын үлкен апаларымыз шақырып отыр. Аталы ата болатын үлкен ағаларымыз шақырып отыр. Келіңіздер, мына жастардың қазір ақыл айтатын жастарға ақсақал аталар мен жаңға ақжаулық әжелер қалған жоқ. Бұл жерде билікке мынау жөн айтып отыр, жөн. Мынау білімді ақылмен жендіріп тұрса жұмсау бұл жерде. Халыққа деген жаңға жол көрсету. Осы жаңға еліміз жаңғырып жатыр ғой. Жақсы-жақсы зәулім үйлер тұрғызып жатыр. Бірақ сол зәулім үйге сай осы қазақ даласында әдепті, мәдениетті халық болу керек. Мынау әйел заттары көбінесе бізге жаңға келеді. Үлкен кісілер елуден асқан әйел заттары, мектепте жұмыс істейміз, басқа құзырлы жерде жұмыс істейміз, бірақ біз жалаңбас жүреміз дейді. Бізге жаңа орамал жауықтасақ кеш деп айтады дейді. Сондай мәселені бұл ағамыз қозғаған. Өйткені біз бәріміз ертең алланың алдында жауап береміз. Біз енді қазір егеменді алдық. Егеменді не үшін алдық біз? Егеменді алған себебі біздің қазақ дәстүрін қайтару үшін, діліміз, салтымыздың бәрін, тілімізді қайтару үшін алдық егеменді. Сол шақта бұл жерде кезінде совет үкіметінің кезінде де жаулық таққан мектеп жүрген апайларымыз. Қазіргі жағдайда кейін төмендік кеттік біз адамгершілік қасиеттен. Осыны қолға алсаңыздар. Осы жағдайды қолға алып, біздің Тоқбөре ағамызды қайта көтеріп, ол кісіге көмек салсаңыздар. Осы халықты сол тығырықтан шығаратын осы ата жолы, ата бабамыздың жатқан осы қасиет шежірелі жолды ұстасақ, шариғатқа осы байланысты мұсылманның. Соны біз сіздерден жаңағы көмек сұраймыз, дұрыстап түсініп, ақылға салыңыздар.